Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі өтілетін тақырымыз молекулалық биология бөліміндегі нәруыздар қасиеттері мен қызметтері. Балалар, бүгін біздің онлайн сабақ барысындағы мақсатымыз нәруыздардың қасиеттері мен биологиялық қызметтерін сипаттау. Олай болса, сендерге мынадай сұрақ қойғым келіп отыр. Органикалық заттарға қандай заттар жатады және қандай азық-түліктердің құрамында кездеседі? Жарайсыңдар, дұрыс таптыңдар деп ойлаймын. Органикалық заттарға көмірсулар, олар картоп, нан тағамдары, жармада көп мөлшерде кездессе, майлар, олар жаңғақ, зәйтүн, күнбағыста, ал нәруыздар, жұмыртқа, балық, ет тағамдарының құрамында көп мөлшерде кездеседі. Енді балалар, нәруыз дегеніміз не? Нәруыз молекулалары өте күрделі амин қышқылдарынан құралған тек тірі организмдерге тән азотты күрделі органикалық қосылыс. Нәруыздардың мономері амин қышқылдары болып табылады. Нәруыздардың құрамына көміртек, оттек, сутек, азот, күкірт және фосфор кіреді. Табиғатта кездесетін 200 амин қышқылының 20-сы нәруыздардың құрамына кіреді. Нәруыздар жай және күрделі болып жіктеледі. Жай нәруыздар протеиндер деп аталады. Оларға альбуминдер, гистондар, глобулиндер жатады. Ал күрделі нәруыздарға олар протеиндер деп аталады. Оларға фосфопротеиндер, гликопротеиндер, хромопротеиндер жатады. Ендігі кезекте біз сіздермен нәруыздардың қасиеттеріне тоқталамыз. Нәруыз әртүрлі қасиеттерімен ерекшеленеді. Сол қасиеттерінің бірі нәруыздар амфотерлік қосылыс болып табылады. Нәруыздарды қышқыл, негіз және бейтарап деп ажыратады. Молекулаларында бос карбоксил және амин топтары болғандықтан олар оң немесе теріс электр заряды болады. Химиялық табиғаты жағынан ақуыздар балалар негіздікте қышқылдық та қасиет көрсете алады. Келесі қасиеті бұл нәруыздардың суда ерігіштігі. Нәруыздардың көбісі суда жақсы ериді, ал кейбір нәруыздар ерімейді. Глобулярды нәруыздар, олар суда еритін нәруыздар. Оларға гемоглобин мен альбуминді жатқызуға болады. Суда ерігендіктен бұл нәруыздар жасушада зат алмасу қызметін атқарады. Ал суда ерімейтін нәруыздарды фибрилярды нәруыздар деп атайды. Оларға асин мен коллагенді жатқызуға болады. Олар суда ерімегендіктен құрылымдық қызмет атқарады. Үшінші қасиеті бұл нәруыздардың белсенділігі. Көптеген нәруыздар химиялық белсенді заттар, олар ферменттер болып табылады. Нәруыздардың тағы бір қасиеті сыртқы орта жағдайларының әсеріне төзімділігі, тұрақтылығы біркелкі болып келмейді. Нәруыз молекуласы әртүрлі әсерлерден құрылымын өзгертіп отырады. Ол құбылысты денатурация деп атайды. Денатурация қыздыру нәтижесінде радиация, я болмаса ортаның өзгеруі кейбір химиялық әсерлерден туындайды. Денатурацияның өзі қайтымсыз және қайтымды болып бөлінеді. Егер тұрақтылық жаңа қайтымсыз болса, ол денатурация деп аталады. Бұл кезде нәруыз молекуласының құрылымы қалпына келмейді. Бұған мысал ретінде жұмыртқа нәруызы альбуминді айтуға болады. Жаңағы оған жылу температура әсер еткен кезде альбумин қайта қалпына келмейді. Ал ренатурация құбылысы ол қайта қалпына келу. Яғни бұл жерде нәруыз молекуласы қайта қалпына келеді. Бұған мысал ретінде жаңағы шашты бұйралаған кезде қайта қалпына келуін айтуға болады. Енді біз сіздермен нәруыздардың қызметтері туралы бейне материалды тамашалайық. Нәруыздар барлық жасушаларда болады және әртүрлі қызметтерді атқарады. Олар барлық ағзаны құрайтын жасушалар мен ұлпалардың құрылымын құруға қатысады. Ағзадағы биохимиялық реакцияларды реттейтін заттар, ферменттердің табиғаты нәруыздан тұрады. Көптеген нәруыздар зат тасымалдауға қатысады. Мысалы, қанның қызыл түйіршіктерінде болатын гемоглобин өкпеден оттегіні басқа ұлпаларға жеткізеді. Миоглобин де құрылысы жағынан гемоглобинге ұқсайтын нәруыз қанға бұлшық еттеріндегі оттегіні байланыстырады және қажеттілігіне қарай босатып шығарады. Жасушаның сыртқы бетінде және ішінде рецепторлы нәруыздар орналасады. Бұлар сигналдарды қабылдап, жасуша арасындағы байланысты қамтамасыз етеді.
Антиденелер деп аталатын нәруыздардың арқасында ағза патогенді ағзаларға қарсы тұра алады. Нәруыздардың қызметтері. Олар құрылыстық, тасымалдау, реттегіш, қорғаныш, энергетикалық, ферменттік, механикалық және қозғалыс қызметтерін атқарады. Енді әрбір қызметтеріне жеке-жеке тоқталатын болсақ, бірінші құрылыстық қызметі. Құрылымдық нәруыз кешенді түрде липидтермен бірге жасуша және жасуша мембранасының құрылымдық негізі болып табылады. Сыртқы жасушалық құрылымының түзілуіне қатысады. Бұған шаштың, сіңірдің, қан тамырларының қабырғасының құрамына кіреді. Келесі қызметі бұл тасымалдаушылық қызметі. Кейбір нәруыздар әртүрлі заттарды қосып алып, оларды ұлпалар мен дене мүшелеріне тасымалдайды. Оған мысал ретінде гемоглобин нәруызын алуға болады. Гемоглобин нәруызы оттегі мен көмір қышқыл газын жасуша мен мүшелерге тасымалдайды. Үшінші қызметі бұл реттегіш қызметі. Адамдар мен жануарлар гормондарының бір бөлігі нәруыздар болып табылады. Гормондар әртүрлі бездерден қанға бөлінетін биологиялық белсенді зат болып табылады. Олар физиологиялық үдерістерді реттеп отырады. Ұйқы безінің гормоны инсулин бауырда гликогенді синтезейтін ферментті белсенді етеді. Сол себепті қанда глюкоза деңгейі төмендеп, бауыр гликогенге айналады. Төртінші қызметі бұл қорғаныштық қызметі. Нәруыздардың қорғаныш қызметі иммунитетті қамтамасыз етуден тұрады. Адам ағзасы мен жануарларда қорғаныш нәруыздары антиденелер түзіледі. Олар ауру тудыратын микроағзалардың тіршілік әрекетін жояды. Сонымен қатар қан құрамындағы фибриноген сияқты нәруыздар қанның ұю үдерісіне қатысады. Бесінші қызметі. Бұл энергетикалық қызмет. 1 грамм нәруыз ыдыраған кезде 17,6 килоджоль энергия бөлінеді. Енді балалар, 6-шы қызметіне тоқталайық. Бұл ферменттік қызмет болып табылады. Ферменттер ағзада өтіп жатқан реакцияларды жылдамдататын нәруыз тобы. Мысалы, асқазан сөлінің ферменті пепсин ол тек қана нәруыздарды ғана ыдыратады, ал майлар мен көмірсуларға әсер етпейді. Келесі қызметі бұл механикалық және қозғалыс. Ерекше жиырылғыш нәруыздар актин мен миозин жасушалар мен ағзалардың барлық қозғалыс түрлеріне қатысады. Көп жасушалы жануарлардың бұлшық еттерінің жиырылуы, қарапайымдылардың талшықтары мен кірпікшелерінің қозғалысы және тағы да басқа. Ал сүйек нәруызы әсейін мен сіңір механикалық қызмет атқарады. Демек бұл ағзаны тіреу қызметін атқарады. Ендігі кезекте балалар бүгінгі өткен тақырыбымыз бойынша оқытылған жаттығуын орындаймыз. Нәруыздардың қасиеттерін берілген суреттер бойынша топтастырып орындаймыздар. Енді өз жауаптарыңызбен тақтадағы жауапты тексеріңіздер, қатемен жұмыс жасаңыздар. Енді балалар екінші оқу тапсырмасын орындайық. Екінші оқу тапсырмасы нәруыздардың қызметтерін мен сипаттамаларын сәйкестендіруге арналған. Бірінші бағанада нәруыздардың қызметтері берілген, екінші бағанада соған сәйкес анықтамалары берілген. Сәйкестендіріңіздер. Өз жауаптарыңызбен тақтадағы жауапты салыстырыңыздар. Бірінші, катализдік қызметіне сәйкес келетін жауабы ол Д жауабы. Көпшілік ферменттер нәруыздар болып табылады. Екінші қызметі бұл құрылыс қызметі. Бұл қызметке сәйкес келетін жауап Ш жауабы. Жасушадағы негізгі органоидтар шаш тамырлар болып табылады. Үшінші қызметі бұл қозғалыс қызметі. Қозғалыс қызметіне С жауабы сәйкес келеді екен балалар. Қарапайымдылардың талшығы, жиырылғыш, нәруыздар, бұлшық ет нәруыздары актин мен миозиннен тұрады. Төртінші қызметі тасымалдау қызметі. Тасымалдау қызметіне сәйкес келетін жауап А жауабы. Гемоглобин оттегі мен көмір қышқыл газын тасымалдайды. Бесінші қызмет бұл қорғаныс қызметі. Бұл қызметке сәйкес келетін жауап В жауабы. Антидене ауруларға қарсы иммунитетті қалыптастыру
Және соңғы қызметі бұл энергетикалық қызмет. Бұған сәйкес келетін жауап Е жауабы. 1 грамм нарыз қыдыраған кезде 17,16 килоджоль энергия бөлінеді екен. Ал енді балалар, бүгінгі сабағымызда біз нарыздардың қасиеттері мен қызметтерін қарастырдық. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.